Қалимолдаев Мақсат ағамыз отыр. Осы Ұлттық ғылым академиясының вице-президенті, осы ғылым академиясының бас хатшысы, мына Жүринов Мұрат ағамыз өкінші орай келмеді. Сол Мақсат ағамызға бір тапсырған жұмыстары бар екен. Рахмет. Енді ағамызды білеміз, аға, мерейтойыңыз құтты болсын. Енді маған тапсырма берді. Сондықтан деген оқып берейін, бәрін оқымайын, адрес бар, соның мен деген құрмет грамотасы бар. Құрметті Әлімғазы Дәулетхан, 75 жасқа толуыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Сізге отандық тарих ғылымдарының дамуына аса зор үлес қосқан көрнекті ғалым, деректанушы, әдебиетші, жазушы, ұлттық мүддеміздің табанды қорғаушы қайраткері, көсем сөзші, аудармашы ретінде де танымал тұлға деп білеміз. Мұны дейді, енді соңын оқып берейін, бір-екі жолды. Мерейтой алдында зор табыстар тілеп, қаламыздың сиясы кепеуін, шығармашылық шабытыңыздың ортаймауын, ал соның бәрін жүзеге асыруға аса қажетті денсаулығыңыздың мықты болуын тілеймін. Жақсының артында аты қалады, ғалымның артында хаты қалады. Демексі ғылыми мұраларыңыз толға берсін. Құрметті Әлімғазы Дәулетхан, 75 жылдық мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтай отырып, сізге және отбасыңызға мол бақыт, зор денсаулық, ұзақ өмір тілеймін. Игі тілектермен Қазақстан Республикасының Ұлттық ғылым академиясының президенті академик Мұрат Жүрінов. Енді Қазақстан біздің өзіміздің құрмет грамотамыз бар. Құрмет грамотасы Қазақстан Республикасының Ұлттық ғылым академиясы Дәулетхан Әлімғазыны ғылыми педагогикалық және инновациялық қызметтегі айтарлықтай жетістіктері үшін, Қазақстан Республикасының әлеуметтік мәдени дамуына қосқан зор үлесі үшін марапаттайды. Қазақстан Республикасының Ұлттық ғылым академиясының президенті академик Мұрат Жүрінов. Құрметті азаматтар, енді бағдарлама бойынша жұмысқа кірісейік. Бірінші құттықтау сөзді Халықаралық түрік академиясының президенті, Қазақстанда ең үлкен тиражды газет «Егемен Қазақстанның» президенті Қыдырәли Дархан Қуандықұлына беріп рұқсат етіңіз. Рахмет. Қадірлі Әлімғазыға, ең әуелі туған күніңіз, мерейлі жасыңыз, мерей жасыңыз құтты болсын. Қадірлі қауым, құрметті ел ағалары, бүгінгі жиынның Халықаралық түрік академиясы үшін де маңызы ерекше. Сондықтан біз осы шараның ұйымдастырушыларының, қолдаушыларының бірі болдық. Білесіздер, түрік академиясы бұл төрт мемлекет басшысының қамқорлығымен құрылған ел аралық еліміздегі жалғыз ұйым болып саналады. Түрік академиясы әрі академиялық құрылым, әрі халықаралық дипломатиялық құрылым. Сондықтан бұны біз енді түрік әлеміндегі қазір түрік сой мәдениет жағынан болса, біз ғылым білім жағынан түрік әлемінің ортақ құрылым болып саналамыз. Бүгінгі жиынның тақырыбы да өте маңызды, рухани жаңғыру және түрік әлемінің тарихы. Шын мәнінде Әлімғазыға осы рухани жаңғыруды соны 60-шы жылдардан бері бастап жүрген тұлғалардың бірі. Мұнда Қабдеш ағаларымыз отыр. Әлімғазы ағаның әдебиетшілігі, жазушылығы, өнердегі орны, ғалымдығы, тарихшылығы өте көп айтуға болады. Бірақ мен енді түрік академиясының атынан келіп отырғаннан кейін ағамыздың әсіресе түрік әлеміндегі қызметіне ерекше тоқталғым келеді. Әлімғазыға бірінші күрескер, сенгі бұзған адамның бәрін пассионар деп болады. Бұл тұрғыдан алғанда Әлімғазыға пассионар тұлға. Қандай қиындық шықса да алдымыздың бәрін жеңіп келе жатқан тұлға. Және бір қызығы тарихта жаңа сөйлесіп отырмыз, 50-ден асқанда келіпті. Бірақ Ломоносов сияқты кеш келсе де сол тарихта үлкен жаңалықпен келді. Талас ағамыздың да мұнда жасаған кітапта алғы сөзінде бар. Біз әлі қолының кім екенін білмей жүргенде, оны славян ба, фин ба, оның тегі моңғол ма деп жүргенде, осы онымен қазақты
табыстырған, таныстырған тұлға. Түргеш қағанатын зерттеудің өз үлкен бір түрі. Біз осы Түргеш және баспада, баспасөз бетінде жарық көрген еңбектерін тарихи зерттеулер, ежелгі және орта ғасырдағы түркілер деген кітап ретінде шығарып, Түрк академиясы бұрында тарту ретінде келіп отырмыз. Олардың болашақта сіздерге қолданысқа тиеді ғой деп ойлаймын. Оның сыртында түркі елдерінің әдебиетін зерттеуде үлкен еңбек сіңірді. Мына ортақ басылым, ортақ университетте үлкен қызметтер атқарды. Сондықтан жалпыларымыз ағаны түркі елдеріне, түркі халықтарына ерен еңбек сіңіріп жүрген тұлға ретінде бағалауға болады. Біз мына халықаралық түркі академиясының арнайы марапаты бар, арнайы медальдары бар. Онымен өте сирек марапаттаймыз. Дүниежүзіне белгілі немесе түркі әлеміне танымал тұлғалар осы таяуда ғана алтын медальмен біздің 90-нан асқан абыз тұлғаларымыз Рабиға апайды, марқұм Шора ағамызды және Әбдуәлі ағамызды марапаттаған болатынбыз таяуда ғана. Енді күміс медаль елімізге белгілі, еліміздің ғылымына елеулі үлес қосқан өте көрнекті тұлғаларға беріледі. Сіздердің алдарыңызда халықаралық түркі академиясының арнайы күміс медалімен Әлімғазы ағаны марапаттауға рұқсат етіңіздер. Әдейі алтын медальмен марапаттаған жоқ, біз бірінші 90-ға толып болсын деп. Сол 90-ға келген біздің ағыз ағаларымыздың жасын, жолын берсін. Құрметті конференция қатысушы алаштың азаматтары, Дархан бауырымызға мың да бір рахметіміз айтамыз. Сонау Елордадан бүгін келіп отыр, жауапты қос қызметті атқарып отыр. Елбасының тапсырмасымен бірінші әлемде айтқан халықаралық түркі академиясы, екінші Қазақстанның нөмір бірінші газеті, егемен Қазақстанның президенті. Сондықтан Дархан жұмысын осылай ақын ағалғарай баса берсін. Осындай ағаларыңызды қолдап жүрмеңізге елдің атынан, ұжымның атынан мың да бір рахметіміз айтамыз.